Жақсы, жаңа айтылғандар тағы бір еске түсіріп кетейік. Яғни Менделдің бірінші заңы, біркелкілік заңы, себебі бірінші ұрпақта, ау. Сабис бастыңыз ба? Е, бастым, сол ұмытпай іште. Жаңа бірінші ұрпақтың ұмытып кетіппін, сорлып. Екінші сабағын, сөйтіп олардың екінші сабағы басылмай қалды. Өткен жолы сендетіп басылмай қалды. Яғни бірінші Менделдің бірінші заңының біркелкілік заңы деп аталу себебі енді түсінікті болды деп ойлаймын. Мына бірінші суреттен қарасаңдар, түсі бойынша бәрі бірдей ұрпақтар алынды. Яғни түсі бойынша болса, онда фенотипі бойынша. Сонда мына жерде астына жазып қойған кішкентай қалып. Фенотип сары деп қойған, яғни фенотипі бойынша бәрі сары тұстас ұрпақ алынды. Себебі сары түсті анықтайтын ген доминантты ген. Ол жасыл түсті анықтайтын мына ресессивті генге басымдық қасиет көрсетіп, оның белгісін бірінші ұрпақта көрсетпейді. Сөйтеді де өзі бірінші тұрып алады да ана тек өзінің белгісін ғана көрсетеді. Сондықтан фенотипі бойынша, яғни түсі бойынша бәрі сары болады. А енді генотипіне мына құрамына қарасақ, бәрі гетерозиготал, яғни әртүрлі үлкен А, кіші А, әртүрлі. Мына жерде екеуі де үлкен А болса гомозиготалық, екеуі де кіші А болса гетерозиготалық, тоже гомозиготалық, а енді алынған ұрпақ екі түрлі болғандықтан гетерозиготалық. Сонда фенотипі бойынша бәрі сары түсті, а генотипі бойынша бәрі гетерозиготалық. Ондай болса фенотипі де бірдей, генотипі де бірдей болғандықтан бұл бірінші заңын тұқым қуалаушылықтың біркелкілік заңы немесе доминанттық заңы, өйткені доминантты ген өзінің белгісін көрсетіп тұр түсі бойынша да, гені бойынша да. Немесе қазақша оны басымдық заңы деп атайды. Сонда Менделдің бірінші заңы доминанттық заңы, немесе басымдық заңы, немесе біркелкілік заңы деп аталу себебі міне осындай екен. Түсі бойынша, фенотипі бойынша да, яғни және гендерін жиынтығы генотипі бойынша да бірдей ұрпақтар алынады. Дәл сіздер есеп қойып жазсаңыздар, осылай жазған болар едіңіздер. Дәл осылай екі түрлі бірдей гаметаға жайды. Нерде де бірдей гаметаға жайды. Просто мына бір сөзді жазам деп, мынаны кішкентай қылып тастаған негізі тарқатып әрқайсысының тұсына жазылу керек тұғын, мына төртеуі, мына төртеуінің тұсына. Түсінікті болды деп ойлаймын. Міне мына жерде генотипін гетерозиготалар деп беріп қойған. Мына жақта да жазған генотип гетерозиготал деп қойған. Гетерозиготал деген гендердің жиынтығы генотиптегі әртүрлі деген сөз. Түсінікті болды ма бірінші заңы? Дәл осындай қарапайым есептер үшін шығара аламыз ба? ұбт-да беріп жүр адамның көзі бойынша. Қара көзді қыз көк көзді жігітке тұрмысқа шыққанда отбасында қара көзді сәби туылады, соның генотипін анықтаңыз деп береді. Тура осындай ғой. Мысалға үлкен А қара көзді қыз болса, кішкентай А көк көзді жігіт болса, сонда туылатын балалардың барлығы қара көзді болады. Егер қыздың генотипі гомозиготалы қара көз болса, екеуі де үлкен А болса, а егер бір үлкен А бір кіші А болса, мынандай қара көз болса, онда балаларының әр қарай ол екінші заңға кетіп қалады. Енді екінші заңға кетіп қалады, ажырау заңына. Оны сол жақта түсіндіруге болады. Ол кезде балаларының жартысы қара көзді, жартысы көк көзді болып саналады. Яғни бірінші ұрпақта бәрі қара көз. Сонда мына бірден төрт бала дүниеге келмейді ғой адам тарапынан алсақ. Мына төртеуінің кез келген біреуі туылуы мүмкін да сәби болып, көзі қара көз болып туылады. Көк көз ол жерде көрініс бермейді, өйткені ол басылыңқы белгі, яғни мына доминантты геннің жанында көрінбей қалады деген сөз. Бірінші заң түсінікті болды ма балалар? Қарапайым осындай есеп беріше шығара аламыз ба? Осыны мысалға ала отырып, тура осыны қарай отырып, тура өйстіп жазып үйренсеңіз болады дәптерге. Мен бүгін сабақтың соңынан есептер жіберемін. Осы асқыршақ бойынша да жіберуім мүмкін, немесе адамның көзі бойынша да, басқа белгісі бойынша да.
Мағжан иә дейді. Қыздар сендерге ше. Түсінікті болды ма? Енді тақта жоқ болса да тақтаға жазғандай қып айтып шықтым деп ойлаймын. Өте қарапайым есептеулер бұл. Оған дейін мектепте де үйреткен болса мұғалімдеріңіз, онда сіздерге қатты ауыртпалық тудырмайды. Үйретпеген болса, дәптерді алып, ручканы алып, осылай жасап көруіңіз керек. Мына екеуі бірігіп, мысалға сары түсті анықтап тұр, мына екеуі бірігіп жасыл түсті анықтап тұр. Енді осы ағзалардың бойында жыныс жасушаларында осы белгілер жеке-жеке, яғни жыныс жасушасында 23 хромосомадағы гендер жеке-жеке орналасады, ол мен сол үшін мына бір 23 хромосомадағы гені екінші адамдағы болса, асбұршақта 14 хромосома ғой. Сонда мына 14 хромосомадағы болса, мынау 7 хромосомадағы ген болып шығады, 7-7-ге бөлінеді. Мына жерде де солай. А мына жерде қайтадан олардан ұрпақ пайда болады. Өсімдік өсіп шығады, тұқым пайда болады. Сол кезде мына гаметалар бірігеді. Мына мен мынау бірігеді. Мына мен мынау бірігеді. Мына мен мынау шеткісі бірігеді. Сөйтеді 4 ұрпақ 4 тұқым алынды болып есептеледі. Жақсы. Бүгін есептер берем. Соны қалай шығарғандарыңызды тура осы құсатып дәптерге общий тетрадқа ма әйтеуір параққа шығарасыз да сол шығарғаныңызды суретке түсіріп жібересіз. Сол жерде қателеріңіз болып жатса қайтадан мен жауап беруге тырысамын. Мына жерің мынандай болады не деп. Сөйтіп сөйтіп үйренесіздер. Басқаша үйренудің жолы жоқ. Бұл бірінші заңы. Яғни біркелкілік заңы немесе доминантты заңы немесе басымдық заңы. Не себептен олай айтылған түсіндіңіздер. Яғни бірінші ұрпақта доминантты белгі, яғни басым белгі, мына ресессивті белгіні көрсетпей, бірден басып тастап, өзінің ғана белгісін сары түсті ғана шығарып тұр. Сондықтан ол доминантты. Доминантты белгі деген анықтамасында сөйтіп береді. Бірінші ұрпақта бірден жарыққа шығатын, өзіне қарама-қарсы белгіні көрсетпей тастайтын белгі деп береді, басым белгі деп береді. Ал ол жерде жасыл түс жойылып кетпейді, ол бұның көлеңкесінде жасырын қалып қойды. Енді соның шын мәселе жасырын қалып қойды ма, жоқ па? Соны анықтау үшін енді менден былай жасайды әрі қарай. Енді мына асбұршақтар тұр ғой, мен тұқымдар алынды. Осыны кез келген екеуін алады, мына мен мынаны алып дейік мысалға. Апарады тағы да топыраққа егеді. Одан өсімдік өсіп шығып гүлдейді сол кезде. Мынау аталығы, мынау аналығы болса, мына аталықтың тозағына апарып, мына аналықтың аузына салады. Қайтадан екеуін будандастырады өзара. Сөйтіп одан қандай тұқымдар шығатынын күтеді. Оны бұл будандастыру әрі қарай. Тоже мана гибридті будандастыру тағы да бір белгісі бойынша, түсі бойынша ғана будандастырып тұр. Енді екінші заңында осы процесті жүзеге асады. Қараймыз. Суретке мән беріңіздер. Мына бір төрт бұрышты бәлеш кетпей қойды осы. Сіздер тіркеліп жатқан кезде пайда болады, соны кетіре алмай қоямын. Енді мына суретке мән берсеңіз, жаңағы міне бірінші ұрпақта алынған, міне бірінші ұрпақта алынған генне қараңыз. Гетерозиготалы үлкен А, кіші А болып тұр. Гетерозиготалы түсі сары асбұршақты. Дәл өзі сияқты сол бірінші ұрпақта алынған сары түсті гетерозиготалы генотипі асбұршақпен екеуін будандастырды. Екінші ұрпақтың екінші заңын ашу үшін. Ол екінші заңды ашам деген жоқ қой. Жасыл түс қайда кетті? Жоғалып кетті ма? Жоқ, ол сақтала ма? Соны анықтау үшін. Мынау аналық болып тұр. Мына ата-ананың белгісі тұр. Мынау аталық. Сонда мынау екі тұқымды егіп, одан өсіп шығып, гүлдеп тұрған кезде аталықтың тозағын апарып, мына гүлдің аталық тозағын апарып, мына гүлдің аналығының аузына апарып салады. Мына аналық тозаңданады. Ары қарай ұрықтанады. Енді ұрықтанғанын мынадан білеміз енді. Мына аналықтың мына гендерінен мынандай гамета алады сіздер. Доминантты А гаметасы, ресессивті А гаметасы кішкентай. Өйткені мына жерде екі түрі болып тұр. Сондықтан осында екі гамета шығады. Басқаша болып шығу мүмкін емес. Мына жерде де дәл солай. Қандай гендер тұр, тура сондай гаметалар пайда болады. Енді осы гаметалар бір бірімен ұрықтанады ғой, қосылып сөйтіп барып тұқым түзіледі ғой аналықтың жатынында. Ондай болса алады аналықтың үлкен А гаметасын алады. Бұл аталықтың
Мына үлкен А гаметасы мен қосылуы мүмкін. Мен екеуі қосылып доминантты екі ген, АА гені бар, сар түсті тұқымсыз деді екен. Енді бұл гамета тек мына мен емес, аталықтың екінші гаметасы мен де қосылуы мүмкін ғой. Сондықтан оны алады дағыны кішкентай генмен де қосып көреді. Ондай болса, ана ата-анасына ұқсайды, мына ата-анасына бастап ұқсайтын гетерозиготалық сар түсті асқошағаны. Yani heterozigotal деген мына гендері үлкен А, кіші А екі түрлі болғандықтан heterozigotal түсі бойынша сары асқұршағы алынады. Бұл бітті. Мына аналықтың мына гаметасы ұрықтанып болды. Аталықтың екі гаметасымен кезек-кезек. Сөйтіп міне екі тұқым алды. Енді аналықтың екінші гаметасына барамыз. Ол кішкентай ресессивті А гені. Енді бұл аталықтың мына үлкен А генімен қосылуы мүмкін екеуі. Сөйтеді міне мына ұрпағы алынады. Мына ұрпақ. Доминантты ген, ресессивті ген бірінші тұрғанмен бәрібір жазылатын кезде доминантты ген жазылады. Сондықтан бірінші аталықтың үлкен А-сы жазылады, сосын аналықтың кішкентай А-сы жазылатын ере. Сөйтіп гетерозиготалық сары түсті асқұршақ түзеді бұл екеуінің қосылуынан. Енді аналықтың бұл гені аталықтың кішкентай генмен де ұшырасуы мүмкін ғой. Олмен ұшырасқан жағдайда шетсе, екі кішкентай А гендері қосылғанда екі кішкентай А гені міне анықтайтын жасыл түсті анықтайтын ондай болса кездейсоқ екі кішкентай А гаметалары қосылып қалса онда жасыл түсті асқұршақтың тұқымы түзіледі. Сары түсті асқұршақтан өсіп шыққан өсімдіктің жемісінің ішінде сонда бір жемістің ішінде сары тұқымда жасыл тұқымда шығады. Бұршақ қап деген жеміс болады өзі. Оның бір бұршақ қаптың ішінде бірнеше тұқым шыға береді. Сонда бір бұршақ қаптың ішінде 4 тұқым түзілді деп есептесек, соның үшеуі сары түсті, біреуі жасыл түсті болып шығады. Сонда өзі о баста екі сары асқұршақ будандастырған тұғын, иә, естерінде болса. Сонда ғана мендер е дейді. Яғни бастапқыда бірінші тәжірибеге алынған жасыл түсті асқұршағымның жасыл түсі жойылып кетпейді екен ғой. Ол мына сары түсті асқұршақтың сары түсін анықтайтын гендердің жанында міне мына сары түсін анықтайтын геннің жанында жасырын қалып қояды екен да қай уақытта өзі сияқты генмен кездейсоқ қосылып қалса сол кезде жасыл түс көрініс береді екен ғой деп тұжырым жасайды. Ондай болса Менделдің екінші заңы жүзеге асты. Сонда екі сары түсті асқұршақтан сары түсті де жасыл түсті де асқұршақтар алынды. Оның себебі гендердің гаметалардың қосылуынан болды. Яғни ұрықтанудан болды. Олай болатын болса, енді нәтижеге қарап, алынған ұрпаққа қарап, мынандай қорытынды жасаймыз. Сонда гетерозиготалы бірінші ұрпақ, бірінші заң кезінде пайда болған бірінші ұрпақтың мына жақта қайтадан барайыншы. Міне F1 деп тұр. F1 десе бұл бірінші ұрпақ бірінші заңда. Сол бірінші ұрпақ дараларын өзара будандастырғанда, мына өзара. Мына мен мынаны ма жоқ, мына мен мынаны ма кез келген. Яғни екінші заңда былай болып тұр. Бірінші ұрпақ дараларын сары түсті гетерозиготалы асқұршақтарды өзара будандастырған кезде олардан әр түрлі гаметалар ажыратаны, сол гаметалар өзара қосылған кезде екінші ұрпақта міне F2 деп тұр. Екінші ұрпақта белгілердің ажырауы жүрді. Сары түс жасыл түсті болып ажырады. Енді бұл жерде сары түстер көптеу болды. Өйткені доминантты белгі ол сары түс. Оны анықтайтын доминантты ген үлкен А әріптері. Олай болса алынған тұқымдарды біз процентпен 100% дейтін болсақ, онда 75% сары түсті болды, 25% жасыл түсті болды. Немесе сандық қатынаста алсақ, фенотипі бойынша, яғни сыртқы белгілері бойынша 3 сары, міне, 3-тің бірге қатынасына деп берді, ол 3 сары, 1 жасыл болды. Сондықтан 3-тің бірге қатынасына деп береді. Фенотипін қысқартып жазып оны жақсаға 3 сарының қатынасы 1 жасылға деп беріп қойған. Ал енді генотипіне қараймыз. Генотип десе ол мына гендерге қараймыз. Қараймыз бірінші асқұршақтың гендері 2 үлкен А доминантты гомозиготалы ген,
Екінші аспыр шақтыққа гетерозигот ал, үлкен ақша. Үшінші аспыр шақтыққа сонда үлкен ақша. Мына екеуі бірдей. Сондықтан екі гетерозигот ал ген, генотип. И үшіншісінікі гомозигот ал ресесивті генотип. Сондықтан бұлардың ара қатынасын бітеді. Бір үлкен А-А-лардың екі, мына екеуі ғой, үлкен А кіші А-ға, міне мына жерде берген оны, және бір кіші А-А-ға қатынасы. Оны қысқартып, бірдің екіге, екінің бірге қатынасындай деп береді. Сонда фенотипі бойынша белгілер екіге ажырады. Үш сары, бір жасыл боп. А генотипі бойынша үшке ажырады. Ана бірінші ұрпақта бірдей генотип тұғын. Бәрі гетерозигот ал тұғын естерінде болса. А бұл жерде үш түрлі генотип пайда болды. Гомозигот ал доминантты генотипте, гетерозигот ал генотипте, және гомозигот ал ресесивті генотипте көрсетеді. Сондықтан генотиптік ажырау десе бірдің екіге, екінің бірге қатынасындай үш түрлі. Ал фенотипі бойынша ажырау десе үштің бірге қатынасындай екі түрлі ажырау жүрді деп қарастырамыз. Бұл екінші ұрпақта екіншісі. Сондықтан бұны белгілердің ажырау заңы деп атайды. Түсі бойынша да ажырады, яғни фенотип бойынша. Генотипі бойынша да ажырау жүрді. Түсінікті болды ма? Осыған ұқсас есеп берсе шығара аласыңдар ма? Тура осы схеманы пайдалан. Болды, тура осындай қылып шығарасың. Тек мына жерге белгілер енді ол жерде аспыршақ берілмеуі мүмкін ғой. Адамның дене бөлімге қандай да бір белгі берілуі мүмкін мысалға да, немесе тышқанды ала салу мүмкін, қоянды ала салу мүмкін деген сияқты. Дәл осындай есеп белгілер берсе жүргізе аламыз ба? Түсінікті болды ма? Екінші заңы белгілердің ажырау заңы. Жауап күтіп отырмын балалар. Түсінікті болды ма екіншісі? Естілмей қалды ма? Неге жауап бермедіңіз? Мағжан иә дейді. Соңғы сөйлемді қайталап жіберіңізші дейді. Жалпы түсінікті болды ма деймін. Соңғы сөйлем мынау болатын. Яғни белгілердің екінші заңы, белгілердің ажырау заңы деп аталады. Себебі белгілер фенотипі бойынша да ажырады. Үштің бірге қатынасындай болып, үш сары, бір жасыл болып. Генотипі бойынша да ажырады. Үш түрлі генотип түзілді. Бір доминантты гендер, екі гетерозиготалы гендер, және бір ресесивті гомозиготалы гендер алынды. Үш түрлі генотип, екі түрлі фенотипке ажырағандықтан, бұны Мендел екінші заңы немесе белгілердің ажырау заңы деп атаймыз. Егер бәрі түсінікті болған болса, мен әрі қарай үшінші заңмен таныстырмаймын. Ол сәл күрделілеу. Оны мынандай дегибридті будандастыру жүргіземіз. Оның келесі сабақтың материалы. Бұл жерде екі белгі болады. Пішіні және түсі бойынша болады. Бұның өзі бір тақырыптың көлемінде уақыт алып қояды түсіндіру үшін. Сол себептен осы жермен тоқтатамын. Мен сабақ аяқталғасын осы бірінші, екінші заңы бойынша бірнеше есеп жіберем. Сіздер осы А әріпін ала беріңіздер. Шығарылу тек осы жолмен болады. Тек сіздер фенотип, генотип деген ұғымдарды қаншалықты түсінгендеріңізді, гаметаларға ажырату, фенотип мен генотипін жазуды, дұрыс жазуды, егер түсінген болсаңыз, дұрыс жазасыз. Мен әртүрлі ағзаны алу мүмкін. Помидорды ала салу мүмкін да мысалға. Немесе тышқанды алу мүмкін деген сияқты. Немесе адамның көзін алам. Бір жоқ дегенде екі заңнан екі-екіден төрт есеп жіберем. Соны әр қайсыңыз сабаққа қатысып отырғаныңызда, сабаққа қатыспай запис арқылы түсініп алам деп отырғаныңызда шығарып жіберуге міндеттісіздер. Мен соны ата-аналарыңызға
жибериңиз деп айтам. Өткени бул кадимгидей күрделүү тапшырмалардын бири болуп саналат. Сиздер үчүн ОБТ-да мындай эсептер бар. Сол себепти мухият болуңуздар. Жалпы бүгүнкү таанышкан маалыматыбыз мине осы. Түшүнүктү болду деп жатсыздар. Кайта-кайта сурай бермей ак коеюн. Тапшырма түшүнүктү болду деп турмун. Мендердин осы эки заң боюнча маалыматтарды китеп боюнча түшүрүп жиберемин. Жазбасын, яны түшүнүктемесин. Мына сүрөттөрдү көрсөткөн түшүрүп жиберемин. Сол себепти берген тапшырманы дұрыс орындай аласыздар дейм. Мен жіберген мағлұматты кітап бойынша міндетті түрде оқып алыңыздар. Теориядан, ОБТ-да теориядан да сұрақ болады. Теориялық сұрақтар ғой, барлығы білесіздер ғой. Сондықтан кітап бойынша да мағлұматты бір рет толық оқып шығуға тиіссіздер. Кез келген сөзден ОБТ сұрағы тестті құрастыра беретін, оны жақсы білесіздер. Жақсы, бүгінге сау болып тұрыңдар. Көп ұзатпай есептер жіберемін. Бүгін кешке дейін шығарып жібере алсаңдар тіптен жақсы. Болмаса ертең тағы да уақыт берем. Жіберіңіздер WhatsApp-қа, группаға жіберіңіздер. Сол жерде мен қателеріңіз болса түзетіп жіберемін. Қате болмаса оны айтып жіберемін деп түрде әрқайсыңыздың жұмысыңызды жеке-жеке жіберем. Сіз толық осында есеп қып шығарасыз. П, аналық белгісі, генотипі, шағыстыру белгісі, генотипі, аталық белгісі, үстіп, Г, гаметаларға жатып, F1, F2 деп тұры осылай жазасыздар. Мынау есептеулер тұры осылай жүргізді. Шарты бойынша осылай жүргізді. ОБТ-да оны қысқа нұсқа шығара саласыздар. Мынадай қыласыздар, дәл осы жерде мынау сияқты шағыстыру жүргізе саласыздар керек қысқаша. Оны ОБТ-да уақытты тиімді пайдалану үшін жасайсыздар. Ал жалпы есептің шарты бойынша осы мағлұматтар 3 жолдан тұратын, 3 строкадан тұратын мағлұмат толық сақталу керек. И астына жауап ретінде фенотипі бойынша, генотипі бойынша деп толық үстіп жазылу керек міндетті түрде. Жақсы, бүгінге сау болыңдар. Сабақ түсінікті болса, өте қуаныштымын. Берілген мағлұматтарды оқып, біліндеріңізді одан сайын бекітіңіздер.